Біздің братишка қуып жатыр. Қалай айтуды ол? Типа, бүгін ұтса мені Джордж Сент-Перден де мықтырақ болады. Сосын оның тренері келіп маған айтты, Белал Канелоға ұқсас деді. Мен сұрағым кеп тұр. Марсиандықтар, қалдарың қалай сендердің? Бір түрлі екен әйтеуір бұлар, басқа ештеңе айта алмаймын. Белал, мен алдында тұрмын. Бұл бойды сен сұрадың, кем дегенде 2 жыл бойы күттің, енді бойға аздаған күндер қалды, дайындықтар бітті. Не сезініп тұрсың осы бойға шығудың алдын чемпионға қарсы? Мен өзімді керемет сезініп тұрмын, мен аш болдым, мен осы күнді өмір бақи күттім және мен төбелесуді ұнатамын. Дайындалдым, 1 жыл бойы күттім және осы бойды берген кезде бітті. Дайындығым тез өтіп кетті және бұл ең қиын дайындық болды менің карьерамда және осы апта келді, уақыт өтті, Манчестерде қырғын сұмдықты көрсетемін. Күтіңдер. Неге сен Лионмен дайындалдың? Себебі осы уақытқа дейін көптеген чемпиондар ауысты және де Лион Колби Ковингтонмен төбелесті, 2 рет Камару Усманмен төбелесті. Неге Лионмен төбелесуге дайын болдың? 100%. Мен осы Лионға 3 жыл бойы дайындалдым. Біздің бірінші төбелесіміз саналмады және де мен кездескім келді онымен, мен оны зерттедім, қарадым және де Колби Ковингтонмен төбелесте мен запаста болдым. Сол үшін біз Колбиға дайындалмадық, біз тек Лионға дайындалдық. Бұл уақыттан бері сен күнделікті айтатын едің, 5 раундты толықтай мен аламын, маған қызық. Неге сен мерзімге дейін бұл бойды алам деп ойламайсың, тек 5 раунд жайлы айтасың? Себебі мен оны қинағым келеді, мен оған көрсеткім келеді, қаншалықты мен одан мықты екенімді. Себебі уақыттан бұрын бітірсем, адамдар маған айтады, оның жолы болып кетті деп. Ал егер де мен оны толықтай доминировать етіп 5 раунд ұтсам, онда грэплингте, борьбада, ударка, джиу-джитсу, соңғы болып берілетін дегенге дейін уақытқа жеткізсем, ол беріледі. Адамдарда еш сомнение болмайды. Осыны мен қалаймын, оны қинағым келеді. Оның басына кіріп көрдің бе? Мен оның басына кіргім келмейді, мен оның ойғым келеді. Сенің тренерің сенің боксында Канело Альвареспен теңестіргенін естіген едік. Осы сен геймпланың сондай ма? Леонды бокспен ұтқың келе ма? Әр төбелес сайын біз жаңа нәрселер үйренеміз, мықты боламыз және де менің әзіргі кезім бүкіл жер планетасындағы адамдардың барлығын қаралады. Сол үшін мен боксымды да барлығын үйреніп мықты қылдым. Қаншалықты саған Хабибтің сені қолдағаны ұнады? Естігеніміз бойынша саған геймпланға көмектесті Лионға қарсы. Шыны керек, маған әрдайымда ұнайтын еді менің спортымдағы ең мықты адам сөйтіп жазып жатса. Ойлап көрші, саған ең мықты спортсмен жазып отыр, қалайсың? Бәрі жақсы ма деп. Бұл мүмкін емес. Сен маған жазып отырсың ба? Мен таң қалдым. Сені бұл ситуация тоқтатпай ма? Ислам көтерілгісі келеді, чемпиондыққа төбелескісі келеді, ал Хабиб оны қолдап тұр. Хабиб сонда екеулерінде де қолдайды. Бұл жағдай қалай болмақ? Жоқ, мен ешқашанда Исламмен төбелеспеймін. Себебі ол менің бауырым және менен Исламнан басқа 2-3 адамдар бар менімен төбелесетін. Сондықтан мүмкін мен средний веске көшемін, білмеймін, бәрі мүмкін. Бірақ та Исламмен ешқашанда төбелеспеймін. Леон, саған бір түрлі сұрағым бар. Белалдың сені соншалықты ұнатпайтынына таң қалдың ба? 100%-ға таң қалдым мен. Білмеймін басында не ойлағаны бар. Бір рет октагонда кездестік және көзіне саусағымды тығып жібердім. Содан басталған сияқты барлығы. Білмеймін, оның миына кіргім келген жоқ. Білмеймін, өте бір түрлі екен. Белал айтып жатыр, сені ең жаман ситуацияға кіргіземін, намысыңды таптаймын дейді. Қалай ойлайсың, бұл оның шын беті ме екен? Әлде осы жолмен ол трэш-ток жасап, өзіне ат жасағысы келе ма? Мен ойымша ол барынша өзіне назар аударғысы келеді, өзін көтергісі келеді осындай жолмен. Білмеймін, маған солай көрініп тұр.
және солай ойлап тұрмын. Сен бұны бір түрлі көресің бе? Мен айтқым келіп тұрғаны оның сөздері оның істеріне келмей тұр. Иә, келісемін. Иә, бұл бір түрлі өз-өзіне қарама-қайшы айтып тұр. Ешқашан да көрмедім оны біреуді нокаутқа жіберіп, әлде қылғындырған. Не деп ойлап тұр, мені құлатып алып, жатам деймі үстінде біздің інішек қуып жатыр. Не деп айтқан еді ол ана? Мен ұтса Жорж Сен-Пьерден мықты болам, сосын тренері Канеломен ұқсас деді Белалды, білмейм. Мен сұрағым келеді, марсиандықтар қалдарың қалай? Білмейм, басқа еш басыма келіп тұрған жоқ. Бірінші бойда мен одан бір саты жоғары болдым. Менің барлық навыктарым мықты болды. Енді жексенбіде көрсетемін оған. Менімше барлығы білетін шақты, ол менімен күрескісі келіп тұр, және де оның күресі де үлкен сұрақ. Ол құрғырана Хабиб, Жорж Сен-Пьер емес, ол жай ғана Белал, құр Белал. Түсініп тұрсыңдар ма не айтқанымды? Білмеймін, көреміз енді. Сен Хабибті еске алдың, ол Белалға көмектескен еді, және де Белал сені Хабиб Макгрегорды ұтқандай ұтып кетем дейді. Не ойлайсың? Біріншіден ол Хабиб емес, ал мен Макгрегор емеспін. Жайдан жай бұл Хабибпін деп айтуға болмайды. Не күресіп білмейсің, не төбелесіп те білмейсің, білмеймін не айтып отқан. Белал ол өзіне барлығына көп алып қойған сияқты. Осымен пресс-конференция бітті. Кімге жанкер боласың, комментарияға жазып кет. Сенмен болған до конца. Тіркелуге ұмытпа.